Аль-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенттері кітапханашылардың төл мерекесіне орай оқу орнының кітапханасы жайлы бейнематериал жасаған екен. Ендеше сол қара шаңырақтағы биік парасаттылық пен білімділіктің киелі ордасы саналатын кітапхана өмірімен бірге танысайық. Перизат Ғалымқызы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің 4-ші курс студенті. Ол білгенін 1-9, білмегенін 99 деген қағиданы ұстанып, күн сайын кітапхананың табалдырығын аттайды. Сондықтан бұл жер 2-ші үйіме айналды дейді. Университетімізде орналасқан Әл-Фараби атындағы кітапханаға жиі барып тұрамын деп айта аламын. Кітапхана көңілімнен толықтай шығады, себебі онда студенттерге барлық жағдай жасалған. Мысалы, кітапханаға барған кезде, онда өзіңе қажетті кітапты компьютер құралы арқылы іздеп тауып, бірнеше минут ішінде оның бар жоғын анықтап, сонда сол кітапты пайдалануға алуға болады. Әл-Фараби кітапханасы көпшілікке қызмет ететін ашық кітапхана қоры болып жарияланған. Мұндағы қызмет түрлері студенттер үшін тегін, дейді кітапханашылар. Бізде ашық кітапхана болып жарияланғаннан кейін студенттер, республикамыздың студенттері, жан жақтан келген, осы Алматы қаласының студенттері, басқа жоғары оқу орындарында оқып жатқан студенттер бізге тегін өзінің төлқұжаты арқылы жазылып, кітапты тек осы оқырман залында қолдана алады. Әл-Фараби кітапханасында 20 мыңға жуық тұрақты оқырман бар. Ал күн сайын оқу залына әртүрлі мамандықта оқитын 3 мыңнан аса білімпаз келеді. Одан бөлек электронды кітап қорын пайдаланатын тәлімгерлердің саны артқан. 3 миллионға жуық кітап қоры бар кітапхананың бүгінгі таңда оқырмандар саны көбейіп, барлық кітаптар электронды нұсқада жүйеленген. Бұл нұсқаның табыр тиімділігі тек қана Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенттері ғана оқымай, сонымен қатар ашық қордан еліміздің кез келген студенттері оқуға болады. Мұнда өз ісін жетік білетін 80 білікті маман қалың оқырманға қызмет көрсетеді. Жаратылыстану және қоғамдық ғылымдарға қажетті барлық кітаптары бар болғандықтан мегаполистегі жоғары оқу орындарының студенттері көптеп келе бастаған. Сондықтан кітапхана ұжымы сандық технологияның соңғы үлгілерін енгізіп, қызмет көрсету сапасын арттыруды тоқтатпайтынын жеткізді. Дана Пердеш, Мұстафа Өсер, Елден Хабар.